Қызым, Ал. Ұйықтамайсың ба? Ертең балабақша ғой. Ал, қызым, ертең балабақша. Жатайық, иә? Әкешім, жарайды. Бүгін ертегіні мен алсам бола ма? Әрине болады. Қандай ертегі айтқың келіп тұр? Бауырсақ ертегі. Ал, бастайық онда, иә? Ерте ертеде бір әжесі мен атасы болыпты. Сол атасына әжесі атады. Ей, әжеші, маған бауырсақ жасап берші дейді. Ынжық қой дейді. Ана қаптың ішінде кішкентай бар екен, соны алып істеп берші дейді. Жарайды дейді да, істеді да, әжесі сосын кейін терезе астына қойып қояды. Бауырсақ көзін ашады да, орманғадай домалап кетеді. Домалап келе жатқан кезде алдынан қоян шығады. Сосын кейін қоян айтады бауырсаққа: бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін дейді. Жемейсің, мен саған нан алып беремін дейді. Апам да таңғы аштым, атам да таңғы аштым. Сөйтіп отырамын деп қашып кетеді. Сосын кейін қашып келе жатқанда алдынан қасқыр шығады. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін дейді. Жемейсің, мен саған нан алып беремін дейді. Апам да таңғы аштым, атам да таңғы аштым, қоян да таңғы аштым. Қасқыр сөйтіп отырамын деп қашып кетеді. Қашып келе жатқанда аю шығады. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін дейді. Жемейсің, мен саған нан алып беремін дейді. Апам да таңғы аштым, атам да таңғы аштым, қоян да таңғы аштым, қасқыр да таңғы аштым. Енді сөйтіп отырамын деп қашып кетеді. Домалап қашып келе жатқанда алдынан түлкі шығады. Сосын кейін түлкі айтады: бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін дейді. Жемеш, мен саған нан алып беремін дейді. Апам да таңғы аштым, атам да таңғы аштым, қоян да таңғы аштым, қасқыр да таңғы аштым, аю да таңғы аштым. Бауырсақ, бауырсақ, менің құлағым естімей қалды, мұны тұрып атшы дейді. Сосын кейін мұны тұрып атады. Апам да таңғы аштым, атам да таңғы аштым деп тұрған кезде ам деп жоқ қояды. Сосын кейін бітті. Осымен бауырсақ ертегісі аяқталды. Достар, қайырлы түн. Ой, молодец, қандай күшті ертегі. Болды, ұйықтаймыз, иә, қызым? Одеяло и подушки ждут ребят.